Армысыздар достар, Қазақ ТВ арнасына қош келдіңіздер. Менің есімім Эльдар. Бүгінгі шығарылым Жұлдыз жорамалдарына арналады. Әр адам ерекше, қайталанбас, дара тұлға. Ал оның бойындағы барлық қасиеттерді біз толықтай біле бермейміз. Егер сізге өзіңіздің, немесе жақындарыңыздың, достарыңыздың, тіпті сүйіктіңіздің бойындағы ерекше қасиеттер қызықтырса, назарларыңыз менде болсын. Тоқта, менімен дауласпа, бәрібір дес бермеймін. Алдымен әрекет етемін, сосын барып ойланамын. Басқалар тежегіш басқан жерде, мен алға қарай атыламын. Әрдайым жас көрінуге тырысамын. Менен көргеніңді жаса, жаман болмайсың. Мен үшін ең қиыны сұхбаттасының, яғни өзгелердің сөзін соңына дейін тыңдау. Қыңыр қырсықтық жаман қылық емес. Өз эмоциямды басқарудан сыртқы жағдайды басқару әлдеқайда жеңілірек. Екі қошқардың, яғни екі тоқтының басы бір қазанға сыймайды. Ешкімге тиіспеймін, тиіскенге тиістісін беремін. Торпақ. Ақшамды саяхаттан айып, сауда-саттыққа жұмсаймын. Маған ешкімнің ештеңесі қажет емес. Менікіне ешкім көз тікпесін. Тартысып қарын тойдырғаннан тып-тыныш аш отырғанды артық көремін. Жайлы орынға жайғасқанда мазамды алғанды жақтырмаймын. Сырттағы барлық демалыстан үйдегі диваным әлдеқайда артық. Тамақтану тәртібі мен үшін маңызды. Дегустатор болу мен үшін бақытты болумен барабар. Мәреден бірінші болып келу мақсатым емес. Екінші болсам да бәрібір. Маңыздысы қуатымды үнемдеу. Сапасыздықты суққаным сүймейді. Есінің тілін тапсаң, қай үйден де тоқ шығасың. Екі істер. Кешегімді еске салма. Мен бүгін басқа адаммын. Ақпаратты кім басқарады, билік те соның қолында. Бір бас жақсы, екі бас одан да жақсы. Барлық жерде барлық скил көремін. Менің идеяларым тез бұзылатын азық-түлік сияқты. Ойға келгенде жасап тастауға тырысамын. Кешіккенге қайрылмаймын, үлгермегенге мүмкіндік бермеймін. Өмірде өзімді суда жүзген балықтай сезінемін, тек тереңге сүңгімеймін. Заманның барлық жетістіктері мен мүмкіндіктерін міндетті түрде кәдеме жаратамын. Әдегенге мәдемін, артық сөзім үшін жауап бермеймін. Мен үшін сападан гөрі сан маңыздырақ. Шаян, менің үйім, ол менің ғана үйім, қорғаным. Басқаларға қамқор болу менің осы өмірдегі миссиям. Барлық нәрсенің артығымен болғаны жақсы. Кім күте біледі, сол мақсатына жетеді. Достарыңмен далада емес, үйде отырғаның жақсы. Жаныма ең шағатына толып тұрған тоңазытқыш. Арзан үш сат алғанша, бағалы бір сат алғаным жақсы. Оңаша қала алмайтын ортада өмір сүру мен үшін ең қиыны. Өткен өмірім сөмкем секілді, үнемі арқамда тасимын. Киімді де, бұйымды да тоздырмаймын. Арыстан. Мен кез келгенде жарқын болашаққа жетелей аламын. Біреуден қолдау күткенше, өзгені өзім қолдағаным жақсы. Келісті келбет пен тартымды түр табысқа жетуге керектінің жартысы осы. Күн мен үшін жарқырайды, жауын да мен үшін жауады. Кабинеттің кеңдігі жоғары айлықтан да маңыздырақ. Мол табыс табудан гөрі көп шығын шығаруды жақсы көремін. Үйде ешкім қолданбаса да, қымбат заттардың болуы міндетті. Сырт келбетім сүйкімді болғанымен ішкі әлемім өктем. Құласам, нардан құлағанды жөн көремін. Жаныңда мен барым, басқасы не керек? Бекеш, шыдам мен еңбек, бәрінде жеңбек. Менің қарапайымдылығым ең жақсы қасиетім, ең әдемі келбетім. Өзім үшін өмір сүремін, өзгелерге қызмет етемін. Барлық жерде тәртіп керек, ойда да, үйде де. Мен үшін неге дайын екеніңді іспен емес, ойыңмен, сөзіңмен дәлелде. Қисық соғылған қабырға, қисық қағылған шеге, ең соққаным сүймейтін нәрселер. Ұсақ түйек жұмыстарды басқалар жасасын, тек мен емес. Үлкен масштабта өзімді жоғалтып аламын. Әрбір бикештің ішінде бір хан мен ханым отыр. Таразы. Қасымда серігім болмаса, өзімді сенімді сезінбеймін. Сөз таластырғанда суққаным сүймейді. Жеңілу арқылы жеңемін, келесу арқылы көндіремін. Тек ақмақтар ғана бір бетпелікке бой алдырады.
Кімді болмасын, неге болмасын сендіре аламын, соңымнан ерте аламын. Сұлулық әлемді құтқарады, даусыз тұжырым. Көңіл күйіңе қарай әрекет ет. Мен үшін ең қиыны таңдау жасау. Кейде кімнің жағында екенімді өзім де білмей қаламын. Қай істе де нүкте қоюға асықпаймын. Бітір арқылы өзіме ойлануға мүмкіндік беремін. Сарша Ян. Біреуді шағып алсам ғой шіркін. Әрбір жағдай диван секілді. Оның астында сертін беріп жатқан серіппесі бар. Мәселені шешу үшін де соны табу қажет. Күлу үшін де лайықты себеп керек. Өзіңді бәрінен босатуға болады, тек өз қызығушылығыңды құрбан етпе. Кез келген майданнан махаббат жайланында айтып шығып кетемін. Менің көзқарасыммен көпшілігі келісе бермейді, міндетті де емес. Өз қызығушылығым мен қажеттілігімді бірінші орынға қою сирек жасайтын әрекетім. Жақсы адамдарсыз әлем құрдымға кетеді. Әдетте мен кактуспын. Таңдаулылар үшін ғана көлемді ашып, жұпарымды шашамын. Мерген. Жақсы адамдардың көп болғаны жақсы. Кімге қарыздар болсам, кімнің жақсылығын көрсем, ешқашан да ұмытпаймын. Мен үшін ең жақсы демалыс әлемді айналып саяхаттау. Мәселенің ең маңыздысы оның көлемі. Маған ашулану, менің ісіме көңіл толмау мүмкін емес. Менің идеялым өзімнен өзгелердің барлығы. Ар-ұяттың мазалауы санамдағы тәулік бойғы жаңғырық. Жауапкершілік адамның ең жақсы қасиеті. Алдын ала уайымдау бұл ақымақтық. Бәрін уақыт келгенде көреміз. Әрбір адамның бір нәрсеге жауапты болуы міндетті нәрсе. Ерікті болуы ессіздік, ақымақтық. Тауешка. Мен оза шабуды мақсат ететін желаяқ емеспін. Жай ғана көшпен бірге көретін марафоншымын. Майдан алаңына шықсам, өзгелерді өзіммен ертпей жалғыз шығамын. Заңды бұзбаймын, басқалар құтылып кетер, бірақ мен тұтыламын. Бақытты болу үшін маған көп нәрсе қажет емес. Өмір пойыз сияқты. Алдын ала белгіленген аялдамалар бар. Бәріне өз уақытында жетіп отырады. Шетелге шыққанды емес, үйде отырып олар жайлы әңгіме айтқанды жақсы көремін. Нағыз тәуекелшіні табандылығы мен ұстамдылығы ерекшелейді. Ең биіктен төменге тым болмаса бір рет қарау үшін өмір бойы тырбануға болады. Жыл өткен сайын жасаратын мен ғана шығармын. Мақсатыма үнсіз жетемін. Айдағаным неше ешкі болса да ысқырғым жер жармайды. Соқой қош, басқаларға ұқсамау менің басты ерекшелігім. Мен сен жайлы қандай ой қалыптастырамын, сен сондай болуға барыңды сал. Арым-жырымға сену ақымақтардың ісі. Менің болашағым жарқын болуға міндетті. Періште болу қиын, бірақ болуға мен міндеттімін. Жақсы істі жасау-жасамау маңызды емес, ниетің тура болса болғаны. Жаңашыл адам болу үшін алдымен ескінің барлығын естен шығарып тастау қажет. Жеке өмір, жеке қарым-қатынас. Менің өмірімде одан да маңыз нәрселер бар. Бірінші кезекте достар, содан соң бар отбасы. Кезек пен уақытша сәрине. Менен қайырымды. Менен аңғарымпаз адам жоқ шығар сірә. Балықтар. Адамдарға көмектескеннен гөрі аяныш білдіріп жұбату маңыздырақ. Зиянды әдеттерімнен бас тарта алмаймын. Балықтың судан бас тарта алмайтын секілді. Тәртіпті іш пыстыратын, қызықсыз адамдар ойлап тапқан. Арғы күні жасауға болатын істі ертең жасамаймын. Ешкімге ештеңе уәде бере алмаймын, өйткені орындайды алмаймын. Мен үшін асығыс, шала-шұрпы жұмыс істеу тамақты шайнамай жұтқанмен тең. Мен бәрін де түсінемін, тек өзімді түсіне алмаймын. Дал болсаң, дауылдарда елесің, кейін қайта бой түзейсің. Емен болсаң, қопырыла құлайсың. Бәрі менің үнемі бос емес екенімді біледі, тек неден бос емес екенімді білмейді. Маған қатты қысым жасаса, қысқан қолдан балық секілді суып шығып кетемін. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.